Құрметті мұғалімдер, жаңа оқу жылы қарсаңында біздің ұжым Қазақстан Республикасының мектеп мұғалімдеріне арнап «Қашықтан оқытуды үйренемін» атты ашық онлайн курстар әзірледі. Курс мақсаты – мұғалімдерге оқушыларды қашықтан оқытуды ұйымдастыруда әдістемелік қолдау көрсету. Курс мазмұны 5 модульден тұрады: қашықтан оқытудың ерекшеліктері, оқушыларды оқу үдерісіне тарту, акті құралдары мен сервистері, кәсіби серіктестік және ата-аналарды педагогикалық қолдау. Біздің курстарда біз қашықтан оқытудың негізгі ұғымдары мен трендтеріне тоқталамыз. Сіз ғаламтор сервистерімен жұмыс істеп үйренесіз, онлайн сабақтарды жоспарлап өткізудің, оқушылардың оқу жетістіктерін бағалаудың, ата-аналармен өзара әрекеттесу мақсатында акті құралдарын қолданудың практикалық дағдыларын меңгересіз. Онлайн курс сізге оқушылардың шабытын оятып, оларды қашықтан оқыту үдерісіне тартуға жәрдемдеседі. Онлайн курстың әр тақырыбында өз бетімен оқуға арналған әлеуетті материалдар мен ресурстар қамтылған. Сіз өз қалауыңыз бойынша кез келген уақытта өзіңізді кәсіби дамытуға арнап оқи аласыз. Курс ұзақтығы 40 оқу сағаты. Курстар stepit.org халықаралық платформасында тегін қолжетімділікте болады.